Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave. Сәлем, достар! Ортадан сәлем каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен, Алуа. Бүгінгі видеода менің үйіме нағашы әжем. Короче, енді қазір біз атам мен әжемді үйде күтіп алатын боламыз, достар. Ал енді біз видеомызды көп созбай, 6, 7, 12, біз бастаймыз. Әжем келді, атам. Алуа жоқ. О, бүгін Алуаның нағашы әжесі мен атасы келді, достар, балалар. Мына біздің бұзық қашып жүр мына жақта. Алар мына жақта ойнап. Сөнбай. Мә, атасы мен әжесінде алма көп екен. Алма келді Ашонайға. Мен яқта плов жасап жатырмын. Шай қайнап тұр. Қазір шай ішіп аламыз бірінші. Балалар, достар, біз шай ішіп, тамақ ішіп болдық. Енді қонаққа келген әжемізбен бірге қай-қай қайсысын деген челлендж түсіретін боламыз. Сәлем, достар! Ордадан сәлем каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен, Алуа. Және мен, Алуаның ағасы Сайдулла. Менің анам. Достар, бүгін бізде қай-қай қайсысын челлендж болатын болады. Бүгін бізде сұрақ қоятын әжеміз қонақта. Анам біздің су басымызды тығады, ал екеуміз таяқ жейміз судан. Сіздер бос отырмай комментарий жазып, подписаться етіп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Колокольчик басып, тіркеліп, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды көп созбай, 6, 7, 12, біз бастаймыз. Ал, достар, бірінші сұрақ, әже. Кім көп сөйлейді? Кім қырсық? Ана да қырсық қой. Кім сабақ жақсы оқиды? Мен не оқимын жақсы? Ой. Дәлелдеп қойдым. Мамасына кім жақсы көмектеседі? Сен қатты батырмасай басыңды. Әжесіне массаж жасайтын кім? Әже. Ақылды кім? Інісіне қарайтын кім? Сен кім жатырсың інісіне қарайтын деп? Түнде дейін жатпай жүре беретін кім? Тауда жүр. Түйші мынау қой. А, дауыс жаман қатты шығады. Байқадым, қатты жемесін. Кім қырсық? Тамақты қатты жейтін кім? Тамақты аз жейтін кім? Тәттіге құмар кім? Мен. Ұрысқақ кім? Кім ұрысқақ дейді? Алла. Тұрғанды жақсы көретін кім? Мен де. Ол да жақсы көреді. Телефон десе жанын беретін кім? Екеуі де. Апайынан тәртібі нашар деп айтылатын кім? Фастфуд жегенді жақсы көретін кім? Достар, мен қолымда су болды. Менің де. Суға түскенді жақсы көретін кім? Мен емес. Мен емес. Мен Футбол жылаймын. жақсы көретін кім? Ай, сен өзің тықпасаң, мен тығайын. Биді жақсы көретін кім? А? Би. Шпагатқа кім отыра алады? Алла. Футболдан тізесін көп жыртатын кім? Жыртатын дейді. Кроссовкасын көп құртатын кім? Кім мысық жақсы көреді? Алла. Мен мысық, подъезде жүрген мысықтарды аяймын. Достар, ал біздің видео аяқталды. Достар, видео аяқталды. Егер де видео ұнаса, міндетті түрде лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Подписаться деген төмендегі қызыл кнопканы сұр түске айналдырып кетіңдер және қасындағы колокольчикті басуды ұмытпаймыз міндетті түрде. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Қош, сау болыңыздар.